Жамбыл облысы, жастары ұйымдарының қауымдастығы заңды тұлғалар бірлестігі ұйымдастырған дала өркениеттері байқауының Жәдігерлер шертеді бейнетаныстырылымы. Кердері руының Ақмешіт қорымы. Ата-баба қанымен, ананың сүтімен дарыған салт-дәстүрлеріміздің, адамгершілігі мол қазақи тәрбиеміздің, санамыздың өміршеңдігі, мықтылығы дәлелдеуді қажет етпейді. Аллаға шүкір, майысса да сынбай санамызға сіңген төл салт-дәстүрлеріміз ғасырдан ғасырға өтіп, ұлтымыздың өзіне тән ерекшелігін сақтап, ұрпақтан ұрпаққа жалғасып өмір сүріп келеді. Ата-баба рухын бойына сіңіріп, келер ұрпақты рухани мәңгүрттіктен сақтаудағы тарихи жәдігерлер мен киелі жерлердің маңызы өте зор. Сондай қасиетті орындардың бірі Қазақстан Республикасы, Батыс Қазақстан облысындағы Шалқар көлінің жағалауындағы Аңқаты ауылдық округіне қарасты Ер-Сарай елді мекеніне жақын жерде орналасқан Ақмешіт қорымы. Бізге жеткен мәліметтерге зер салсақ, бұл жерде ғасырлар бойы биік мешіт болған. Ойылы жерден тұрғызылған мешіттің мұнарасына шықсаң, 90 шақырым жерде орналасқан Орал қаласы көрініп, таңғы шақырған азана 50 шақырым жердегі бекеге естілетінеді деген естеліктерін көнекөз қариялар айтып отырушы еді. Осыған ұқсас кең тараған аңыз әңгімелер, археологиялық зерттеулер сол мәліметтердің растығын дәлелдеуде. Алайда өлкедегі мұсылман халықтың тарадай шашылып кетпеуінен сақтап, қандай рудың баласы болса да, түбі бір мұсылман екендіктерін таң қазанда естеріне салып, беттерін сипатып, рухани күш қайрап беріп, бұл дүниеде бар екендеріне тәубә дегізіп, мұсылмандарға имандылық жолында бағыт-бағдар беру мешіттің ұлы қызметі, миссиясы болған ақиқат. 2015 жылы Орал қаласында Дана Каз тарихи тақылымдық журналының баспасында жарық көрген 16 әулие Кердері немесе Ақмешіт қорымы кітапшасындағы көне әріптермен жазылған құлпытастардың тарихы көрсетілген. Ақмешіт кеңес үкіметінің пәрменімен бұзылған, құлатылған. Кеңес үкіметі кезінде Ақмешіттің халқының мал-мүліктері тәркіленіп, үкімет қудалануына ұшыраған. Мешіт тастары құрылыс материалдар ретінде қарастырылып, сол маңдағы балық өндірісі, дүкен, мектеп, басқарма ғимараттарын салуға пайдаланылған. Мешіт тастарын алғаш болып бұзған кісінің бет-аузы қисайып кетті деген аңыз әңгімелер де бар. Осы зираттарға қастандық жасаған адам оңбайды деген пікір санада берік орнағандықтан тарихи құлпытастар бүгінге дейін сақталып келген. Бұл қорымдағы тарихи ескерткіштер Ақмешіт деген киелі ұғымды сақтап, жас ұрпаққа аманаттап жеткізген. Жер қойнауындағы аруақтарға қойылған тас белгілер еді. Осы ашық аспан астында қараусыз қалған тарихи жәдігерлердің сақталуына, сол жердегі жерленген хазіреттердің жоқтаушысы болып, бұзылып қалған мешіттің қорғаушысы, шырақшысы ретінде жұмыстанған Қажығалиев Жолдығалиев Фазылұлы, Ниязов Қобланды Кеңесұлы сияқты жанашыр жандардың еңбегі зор. Зират айналасына мал келмесін деген оймен, айналасына ор қаздыртып, мінәжат қылушыларға арнап үй тұрғызды. Қасиетті мешіттерімізді қиратып, ұлы тұлғаларымызды жойып, рухани тамырымыздан алыстатқан коммунизм жүйесінің құрдымға кеткеніне тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл болды. Ғасырлар бойы басқа ұлтқа жалтақтап қалған қазақ санасы да қайта түлеп, тәуелсіз жаңа ұрпақ дүниеге келді. Ұлт үшін бұдан асқан не арман бар? Ең бастысы, ешкімге жалтақтамай, өзіңнің рухани құндылықтарыңды мақтан қылып айта алатын болып, сол құндылықтар арқылы ұрпағыңды тәрбиелеуге мүмкіндік берілгенін айтсаңшы. Біз тәуелсіз елміз, ашық қоғамбыз деп жариялауымыз сол-ақ екен, жаһандану үрдісі кеңінен тарап, басқа елдің мәдениетіне еліктеу басталды. Бұндай кездерде қандай халыққа болса да өз ерекшеліктерінен айырылып қалу қаупі төнетіні белгілі. Міне осы тұстарда бабаларымыздың әруақтары жерленген Ақмешіттей киелі жерлер ғана рухыңды түсірмеуге бірден бір күш береді. Киелі орын өлшеусіз дүние, тарихи ескерткіш нарықтың заңына байланысты бағасы құбылып тұратын тұрақсыз материалдық байлық емес. Бұл рухани құндылық. Рухани құндылық еш уақытта құнсызданбайды. Қайта уақыт өткен сайын асқар таудай биіктеп, өлшеусіз дүниеге айналатын ақиқат. Бұған дәлел сонау бір ғасыр бұрын материалдық тұрғыда көзден жойылған Ақмешіттің рухы өшпей, бүгінгі таңда мұсылман балаларына қасиетті қызметін жаңа заман талабына сай жаңғыртып, жалғастырып жатқаны. Қазіргі таңда Ақмешітке ел тұрғындары барып, садақаларын беріп, Аллаға мінәжат қылып тұрады. 2016 жылдың сәуір айында Жолдығали ағамыздың ұйымдастыруымен Ақмешітке Кердері руы өкілдері көптеп жиналды. Ата-баба рухына бағытта бас берілген.
келгендердің арасында кеңес үкіметін орнату кезінде мал мүліктері тәркіленіп, үкімет қудалануына ұшырап, Ресей еліне қоныс аударуға тағдыр жазған Ақмешіт кердерлерінің ұрпақтары да болды. Ақмешіт қорымы жеке бір ру өкілдерінің құндылығы емес, барша қазақ халқының тарихының рухани асыл қазынасы. Бейнетаныстырылымды баяндаған 11-ші А сынып оқушысы Жүсіп Ақжол Есмағзамұлы, жетекшісі Кубаев Ербол Айтбайұлы.